марш, все туда! Поехали! Осы апта бойы ақтөбеліктер балалар күн тойлады. Бұйылғы жылды мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев балалар жылы деп жариялағаны белгілі. Сондықтан жыл басынан елде балалар мен жасөспірімдерге бағытталған іс-шаралар көптеп ұйымдастырылып жүр. Ал бұйылғы бірінші маусымдағы халықаралық балалардың құқын қорғау күні кең ауқымда аталып өтті. Таңда басталған сауық сайран түн жарымына дейін жалғасты. Қас қарайғанда да саябақтардағы жиындар тарқаса қоймады. Сондықтан тәртіп сақшыларының халық көп шоғырланған орындарды күзетуіне тура келді. Патрульдік полициядан бұрын оқиға орнына жедел жәрдем бригадасы жеткен. Фельдшерлер екі әйелге алғашқа медициналық көмек көрсетіп жатты. Бірінің жарақаты күрделірек болды, оның басы жарылған. Екі ана батуттың кезегіне таласқанға ұқсайды. Өздерінің айтуынша, бір келіншек екінші келіншектің баласына былапыт сөз айтады. Мұның арты жанжалға ұласады. Бір-біріне қарсы келген екі әйелдің бірі екіншісін қылғындырады. Түн шыққан екінші әйел оны басынан ұрады. Жас келіншек телефонның қырымен ұрдым деді. Онымен оларды айырудың орнына сол жерде бәрін сырттай бақылап тұрған куәгерлер телефон емес шыны бөтелкемен ұрып басын жарды. Артынша қашты. Әйелді саябақ қызметкерлері ұстап алды деді. Басы жарылған келіншектің ізінде 5 баласы еріп жүр. Екінші әйелде 4 баланы қыдырту қалып шыққан. Сол жердегі патрульдік полиция қызметкерлеріне балалардың аман есен үйлеріне жетуін қадағалау тапсырылды. Ал олардың аналарының іс-әрекетіне құқықтық баға беру үшін тергеушілер екеуінен де жауап алады. Жалпы балалар күнінде балалар мен жасөспірімдердің қатысуымен келеңсіз оқиғалар көп орын алды. Саябақтан шығып патрульдік экипаж Сәңкібай батыр даңғылын бетке алды. Ақтөбе политехникалық колледжі қасында жасөспірімдер бірінің телефонын тартып алған. 553-ші автопатруль жәбірленушіге көмекке дереу жетіп, күдіктілерді үйлердің арасынан іздеп тапты. Оқиға орнына жеткенімізде қалалық полиция басқармасының патрульдік полиция батальонының аға қызмет инспекторы Нұрлан Жусаев пен қызмет инспекторы Айсултан Сапаров жасөспірімдерді ұстап, мән-жайды анықтап жатты. Бүгін, яғни 1-ші маусымы 2022 сағат 23:50 шамасында Ақтөбе қаласы жедел басқару орталығынан бізге ақпарат келіп түсті.
Рысқұлова көшесі техникалық колледжінің қасында екі бала бір баладан телефон тартып алған туралы ақпарат келіп түсті. Сол ақпаратқа жедел келу барысында жәбірленуші өзінің телефоннан айырылып қалған барысында екі күдікті көзге түсті. Соларды тоқтату барысында тексеру барысында жәбірленушінің телефоны шығып, және жәбірленуші өзінің телефонын танып, осы екі күдікті азаматты бізге көрсетті. Және оқиға болған жерге қазіргі уақытта жедел тергеу тобын күтіп тұрмыз. Содан кейін жедел тергеу бәрін істегеннен кейін екі күдіктіні медициналық көндірілуден өткізіп, Ақтөбе қаласы нөмірі қалалық полиция бөліміне жеткіземіз. Балалар мектеп кезінен полиция есебінде тұрған, біреуі ата-анасымен де қарым-қатынасы нашар екенін айтты. Жәбірленуші мен күдікті балалар бір-бірін таниды. Оттуда отключили? Нет. Это проверяет. Спрашивал пароль от телефона, пока я не отпустил назад. За него то, что он делал заказы, мне пришлось продать телефон, чтобы за маму отплатить штраф 100 тысяч. В итоге эти 100 тысяч я оплатил, он мне сказал, что отдаст деньги. За телефон. Он его не отдал. В итоге он мне отдал телефон. И забрал, да, насильно? Нет, он телефон не забрал насильно. Мне штраф дали, я продал телефон. Он сказал, что отдаст деньги за телефон. Вот мне его дал и говорит, что я у него забрал. Я не забирал, он мне сам лично отдал и сказал пароль от телефона. 0808. Это не его слово. Я не знал пароль от телефона. Түнгі рейтке шыққан тәртіп сақшыларында дамыл жоқ. Рациядан шұғыл ақпарат толассыз түсіп жатады. Оның басым бөлігі тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты. 507, Айлегарата 25, партия 56. Күйеу арап шығып, әйелі салғанды. Е, орда, приел, бетон президент, приел, орда, тұсында, автомобильдей бақтыды, Қаланың көне бөлігінде бірінші маусым күні айтарлықтай жағдай бір қалыпты болды. Әншейінде айналасы айқайшу төбелестен арылмайтын күншуақ күнсәулесі деген атышулы кафелер тым тырыс жұмыс жасап жатты. Патрульдік полиция бір шолып өтті. Бұл кафелер орталық базар іргесінде орналасқан, ішкілікке салынған адамдардың бас қосатын орындары. Қылмыс бұл маңда көп тіркеледі. Облыстық полиция департаменті өңірдің криминалдық ахуалын бұзып отырған осы нысандарды ұзақ уақыттан бері жаптыра алмай келеді.